Аймақ жаңалықтарына ойыссақ. Облыс әкімі Даниал Ахметов бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен өткен кездесуде аймақтағы әр сала бойынша атқарылған жұмыстарға тоқталды. Ол өңірдің алдағы әлеуметтік экономикалық даму жоспарымен де бөлісті. Жиынға қатысушылар аймақ басшысына білім, экономика, ауыл шаруашылығы салаларындағы көкейде жүрген сауалдарын да қойды. Аймақ басшысы Даниал Ахметовтың айтуынша, өңір экономикасының даму әлеуеті жоғары. 1990 қорытындысы бойынша өнеркәсіп өндірісінің көлемі 102%-ға өскен. Ауыл шаруашылық саласы 107%-дық көрсеткішті еңсерген. Ал инвестиция 107, құрылыс жұмыстары 108%-ке артқан. Өткен жыл қорытындысы бойынша Шығыс Қазақстанда негізгі көрсеткіштердің қарқынды өсуі қамтамасыз етілді. Жалпы өнерлік өнім 103,5%-ке өсіп, 3,5 триллион теңге құрады. Жұмыссыздық деңгейі 4,8%-тен асқан жоқ. 30 мыңнан астам жаңа жұмыс орны құралды. Орташа жалақы 286 мың теңгені құрап, 124%-ке асты. Аймақта 2025 жылға дейін 21 жаңа білім ордасын салу жоспарда бар. Оның 10-ы жайлы мектеп жобасы аясында. Биыл 26 мектепке жөндеу жұмыстары жүргізіліп, 11 білім ордасының құрылысы басталмақ. Жиында мемлекеттік тілді меңгеру деңгейін арттыруға да көңіл бөлетіндігі айтылды. Мәселен, өткен жылы 600 педагог тілдік курстарын өтсе, биыл тағы 500 мұғалім өз білімдерін жетілдіреді. Мұнда ең маңыздысы грамматика. Біз оны тиімді әрі түсінікті негізде жеткізе алуымыз керек. Қазақ тілі грамматикасын меңгеруде Кембридж жүйесін негізге алып, өз әдістерімізді енгізе отырып жаңа бағдарлама құруымыз қажет. Сондай-ақ биыл біз алғаш рет қонақ отбасы бағдарламасын қолға аламыз. Биыл 190 миллиард теңгеге 952 мың шаршы метр тұрғын үй салу жоспарланған. Аймақ басшысы бірінші кезекте аз қамтылған көпбалалы отбасылар мен әлеуметтік осал санаттағы жандар баспанамен қамтылатындығын атап өтті. Бұл бағытта бір қабатты шығыс бағдарламасы бойынша үйлер салынуда. 93 малообеспеченный многодетный семьи живут. Ауылды жерлерде 93 аз қамтылған және де көп балалы отбасы бар. Биыл бірінші жарты жылдықта олардың басым көпшілігі баспаналы болмақ. Жалпы биыл 4,8 миллиард теңгеге 300-ден астам үй салынбақ. Биыл ауылдық елді мекендерді орталықтандырылған ауызсумен қамту дәрежесі 97%-ды құрайды. Бұл республика бойынша орташа деңгейден жоғары деп атап өтті облыс әкімі Даниал Ахметов. Сонымен қатар жиында ауылдарды ғаламтор желісімен қамту мәселесіне де ерекше көңіл бөлінді. Биыл 16 ауылда 19 антенна діңгек орнату жоспарланған. Зілназ Тұрғазыева, Асхат Ордыбаев, Алтай Ақпарат.